Ручной сварка аппараты 220 мен істейді. 220-ға қосасыз, электрод 3-ті 4-ті қиналмай тартады, қызбайды, ештеңе болмайды. Өзімен бірге тоқсымы бар, бір жағына массасын, екінші жағына тоққа қосасыз. Регулировкасы бар оң жағында. 1-ден 5-ке дейін өзіңіз қойып аласыз. 2, 3, 4-ті жақсы тартады, мұнда ручкасы. Негізінде 3 пен 4 қолданады ғой. Өзім қолданып көргем, бәрі ойда қалай істейді. Вентилятор бар артында, қызбайды, ештеңе болмайды. Қанша жасасаңыз да осы оймен тұрады. Ручной. Өзімен бірге мынадай бет қалқасы бар. Қазпоштамен жеткіземіз.